Сәлем, достар, сіздермен бүгін мен Сникби. Басталған жоқ қой. Баршаларыңызға сәлем, достар, сіздермен бүгін мен Сник No more those beautiful boys. Ең тупой блогер. Так, достар, біз бүгін Майнкрафт выживание түсіреміз, иә, достар. Сұрайтын шығарсыздар: қандай сен адамсың, бірнеше рет видео түсіре бересің? Және, достар, мен бүгін өз тіліме ие боламын. Достар, біз қандай мод қосып, о, 69 мод, сен сумасшедшийсің деп айтып жатқан шығарсыздар, бірақ та мен ондай емеспін. Майнкрафт выживаниеңіз бастау үшін начать. И, достар, айта кетейін, неге мен жаңа выживание бастадым. Себебі, достар, включить чит, продолжить. Неге, достар, сұрайсыздар? Себебі, достар, мен выживать етіп жүрдім, потом заттарымды жоғалттым, потом соншалықты заландым, что бірінші рет Майнкрафтта боқтадым. Ну, енді бірінші рет емес енді, ну, енді өте жаман іс болды, құдай кешірсін. Және, достар, әрине, сіздер намаз оқысаңыздар әлі просто жақсы іс істеңіздер, иә, достар. Және мен қасымда менің бауырым. О, барлықтарыңызға сәлем, достар, сіздер мен бүгін мен Сникби. Еще қанша жерде айтып тастадым мен Сникби, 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 иә, достар. Жарайды, достар, бүгін біз точно енді Майнкрафтта жынды өтетін боламыз. Еще, достар, қандай, біздің сундугіміз қайда, бір сұрақ, достар. Бүгінгі видео өте қызықты болады, себебі выживаниемді қайтадан бастаймын бұл жолы. Достар, все, сохрани инвентарь, бәрі, бәрі бар. Енді, достар, біздің сундугіміз қайда? Өте қиын сұрақ болып тұр. Біздің сундук қайда екен, достар? Ал оны табу үшін бізге енді, ау, жоқ. Мә, Сникби, сен неге осыларды дұрыс көрмейсің. Жоқ, міне екен ғой, достар. Бірақ та, достар, бізде өте көп факел жоқ. Айбай, так, достар, құлап түстім жүріп, достар, ойбай. О, достар, онша күшті заттар түспепті бізге, себебі енді анада бізге өте көп күшті нәрселер түсірген еді. Және, достар, мен ПК-ныкін алып тастаймын, себебі, шындықты айтайын, ПК сияқты төбелескен ол уже енді өте жаман, себебі, достар, анда еще ақырындатады киркамен қазғанда қоса. Ана мод әлі недоработанный екен, әлі дұрысталмаған, сол себептен, достар, чем. Так, достар, сундугімізді добывать етеміз, өте қызықты нәрсе іс. Так, достар, менің ойымша, сразу шахтаға барамыз ғой деймін. Оған деймін. Ого, достар, жарайды. Ойбай, ого, достар, не деген көп біздің азығымыз! Келіңдер, қоншы қолыма, әлі құстай ұшпай келші, бер, бер, я, я, мынаны жеуге болмайды ғой, басы кішкене. Так, так, бері келіңдер. Дикарь болдық қой, достар. О, достар, о, все, как раз мүмкін емес, қалай айтсам болады, кездесіп айтпақшы. Және, достар, мен мүмкін Херабрин деген модты қосайын. Анда типа мен Херабринмен бірге жүремін, Херабриннен қашып, Херабрин мені өлтіріп, потом мен оны боқтап, боқтап ішімнен. Дәл өйтпей ақ қояйын ба? Қумойшы ректаун, достар, мен Сникби. Сен мен бірінші рет Сникби дедің. Сен Әли деген келдің. Ей, неге бәрін айтып қойдың менің атымды, а? Так, мен дес бауырым дей бересің ғой. Тесік бауырым. Ай, достар, не деген қал орман, еще мында сиырден толы жүр. Кешір, сиыр, сенде менде, то есть сенде жазық жоқ, менде азық жоқ әлі. А, наоборот, сиыр, сенде азық жоқ, менде жазық жоқ әлі, наоборот, кім біледі. О, достар, сиыр бізде, ой, сиыр, қасқыр, кешші маған, қоншы қолыма. Бірақ үйретпей қойым, әйтпесе өліп қалғаннан кейін менде тағы бір стресс болады. Жарайды, кел маған. Вот сен бір кішкентай пожиратель сүйексің. Басқа күшке келші, ол кетіремін. Мынау бірден үйренбейді екен, достар. Так, достар, біз шахтамызды қайдан тапсақ болады? Себебі біз шахта. Айтпақшы, достар, келесі жолы мен сіздерге түрімді көрсетпеймін. Түрім көп шошып, мен кейбір адамдар отписаться етіп кетті. Себебі неме, менің түрім соншама жаман ба, что мені отписаться етуге болады? Келісемін. Так, достар, көрдіңіздер ме? Бұнда енді кішкене тезірек добывать етеміз. Достар, менің ойымша, артымда кіріп тұр. Ха! Жоқ. Достар, мен сукашта келгенше менің Диасикім бауырым түсіретін болады. Жарайды, кеттік. Сен бас, сен ұзаққа түсірме, стопқа қойып, например, қызықшы жерлерін. Жарайды, бастай бер. Удачи. Да. Не істеймін енді? Микро телефон жақсы ұста, өйткені менде анандай микрофон жоқ ше. Күнделігіне добыть дейміз. Ну что, не істейміз, достар? Қашан скучный парень келеді, иә, достар? Короче, инвентарь жасаймыз, қоямыз. Екі палка қоямыз. Мотыга жасамаймыз. Палка аламыз. И ары қарай шахта кетерміз. И так, достар, немемізді алып алайық. Міне былай. Ары қарай не істейміз енді? Бізге неме керек қой? Мен қорқамын ана жаққа. Жоқ, қойшы, бармаймын, мен қараңғы. Біз тамақ, тамақ, тамақ. Сарайла ассасина. Ням, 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 ням. Так, не істейміз бірінші? По мне біз бүйтейік десе, не істейміз? Онда пустой шар, иә? Істесек болады. Так, мүмкін біз шахтаға қайтадан барайық. Мен оны паузаға қоя тұрамын. Сендер өздерің немесе. Короче, біз шахтаны, сол шахта ма әлде сол емес пе? Достар. Сол ма? Мә, мен мынау шахта тауын сол два анау мини шахта тапқанша мен двойной шахта тапқан ғой. У, кіріп жоқ па? Жоқ екен. Да, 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 да. Бүйтіп алайық. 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 Так, бізге уголь керек, достар. Неге десте? Мен пока на бүкіл добывать. Опа. На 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 на. Первый достар. Ой, біздің бірінші железіміз ғой. Бас печка расплавить аламыз, иә? Мына железо қойып қоймыз. Первое правило. Так, не істейміз? И два раза лучше шахта, чем мини-шахта. Үлкен шахта ма? Так, ау, достар, оны түсірген ұнады ма сіздерге? Ұнаса тағы бір сөйтіп қоя аламын, өлтіріп кетіп қалды. Ей, так, достар, шахта кетіп қалды. Так, қанша көмір жинадың? 13 көмір көп екен, иә, достар. Так, достар, бұл көбісін факел жарайды, достар. И, достар, дәл қазір, мынау, кажется, терең. Ёкарный бабай дейсің ғой, достар, компот или рекальды айтатындай, жарайды, достар. Так, достар, кажется, біз қауіп қатерге баруға тура келеді. Көп желез, көп крипер, көптеген таяқ жеуден біз қазақпыз, біз мұсылманбыз дейсің. Жоқ, шын айтамын, достар. Так, оп, ойбай. Так, кажется, шыға алмай жүрейін, шыға алмай жүріп қалмайын. Так, и ана кемперді кездестіріп қалмасам болды. Так, достар, факел қоямыз, себебі, так, опа. Так, ешкім жоқ, достар. О, темір, қалайсың? Так. Ой, шашып жүрмін ғой, Стоп, қой. Так, вроде, ой, о май ТВ дейсіңдер ғой, достар, артын. Сен көп таптың. Қанша таптың? Ой, көп екен. Чуть аздау таптым. О, достар, бұл джекпот дейсіңдер ғой, достар. Так, так, достар, алдыма тура крипер шыға алмаса болды, себебі мен криперлардан өте қатты қорқамын. Олар өте ақырын келеді. Ана бар емес па? Өтір, типа адамдар, которые арқаларынан пышақ тығатын, сондайлар болады, которые арттан келеді ақырындап. О, достар, еще уголь. Ойбай, Мына угольдан қорқып, достар, мен ойлы елестетіңіз. Так, қанша минут болды? Ойбай, 9 минуттан асып кетті. Ал жарайды, достар, сіздермен болған мен, Сенің арнаға тіркелді, лайктарыңызды басып ұмытпаңыз. Бірақ та, достар, ешкім маған тіркелмейді, босқа айтып тұрған сияқтымын. Және, достар, әрине, намаз оқыңыздар, кітап оқыңыздар және барлықтарыңызға сау болыңыздар.